Қалайсыздар? Бүгін мен Промис Про. Бүгінгі менің жаңа видеома қош келдіңіздер. Бүгін мен выживанияның екінші бөлімін түсіретін боламын. Иә, достар, мен бағана бір деревня тапқан болатынмын. Содан, жоқ, ол ана жаққа бір бағана деревня таппай жатырмын. Қазір тауып алайын. Тауып алайын, сол кезде жалғастырармын. Мінекей, достар, мен немді тауып алдым. Ой, деревняны мына жақта жоқ болған. Есік бағана кірпір жарып жіберді. Есік бұзылып қалды. Я, достар, мен творческаға қойдым, өйткені таппай кеттім. Қараңыздар, ештеңе алған жоқпын, шын айтайын, ештеңе алған жоқпын бағанағы заттарыммен. Қазір творческаға қоямын. Өйткені таппай кеттім, ишакский. Табылмайды, ештеңе таппадым. Және жазатын боламын. Так. Менде лагать етіп отыр. Мына өйстіп жазамыз. Game mode 0. И міне выживание қосылды, достар. Міне оқтан мен мынандай заттар таптым. Оқтан дегенде ана жақта бағана қазір көрсетемін. Мына сундукта дым жоқ. Мінекей, көріп кетіңіздер. Дым жоқ. Мен аналар зомбилармен қырылысатын едім. Ай, мен Майнкрафтым қатып жатыр. Бұлар бар ма? А, ана жер, ана жерден таптым мен бағана. Эндермен жүр, оған қарамаймыз. Так, ана екінші этажға түсіп, мен ұйықтап алайыншы. Түссей. Мал. Төсек, міне тұр екен ғой төсегім. Қазір мына қойып аламыз. И ұйықтаймыз. Ұйықтаймыз, тұрамыз, сосын айтпақшы, достар, айтуым кетіппін. Видео шықпағалы көп болды, иә. Оның себебі менің қолым босамады. Қазір үй саламыз. Күтіңдер. Так, ана жаққа саламыз. Салам алейкум деп өлең болатын еді. Өліп қалды ма? А, жоқ, ән жүр екен ғой. Өліп жатыр. Өл. Өл. Красавица. Үйін салу болатын, салатын боламын. Мен мынандай ағаштар добывать етіп алдым бағана, міне. Мына топорыммен. Тура аналар сияқты үй салатын боламын. Мен сіздерге, так, осы жерге саламыз ғой. Мен сіздерге оның жанын көрсететін боламын. Қазір емес только. Мінекей, достар, мен жаным бітіп қалдым. Так, мына блоктарды қоямыз. Походу, мен үйімді осындай кішкентай жасаймын. Мына ағаштар қоя берейін. Осылай. Булыжник жетпейді демеш. Жету керек бұл. А, иә, айтпақшы, мен сундугымда бір стагы бар. Так, сәл-сәл. Тосылып қалды. Ничего не страшного. Нет ничего страшного. Опа, мынақтан сундугымыздан кәм булыжник. Жоқ па не? Ой, атасына нәлет. Булыжник добывать етеміз қазір. Пещера бар еді жақын жерде. Бір осы жерден бір пещера қазып алайын ба өзіме? Давай мына жақтан бастап қазайын. Менің мини пещерам. Осылай қазып алайық. Осы пещерамен мен қазып алмазға жетсең, Өз координата қосып қою керек еді. Сіз де біліп отырасың. Міне мынағына келдік. Айтпақшы, менде железный кирка бар. Е, мақтанайын ба? Не қыламын оны мақтан, достар. Маған онша көп керек емес. Достар, мен үндемей алып десеңіздер, мен жай мына үндемей добывать етіп алайын. Иә, достар, қызық емес сөйлемей жатқан. Мен Майнкрафтын ше видео түсірген кезде ғана қатады, еш жақпас. X рекордермен түсіремін мен, достар. Осыны тартқыларыңыз келсе, Play Marketке кіресіздер, X рекордер деп тұрады. Ой деп жазасыздар. Мына походу жетеді мынау. Так. У. Бір дыбыстар шығып отыр. Сіздер естідіңіздер деп ойлаймын. Или естімейсіздер. Өзім әрең естілді маған. Походу сіздерге естілді. Осылай. Так, мынақа, мынау мынақа. Үш, төрт, мынау мына жаққа. И все? Ой. Отырамыз. Мына блоктарды қоямыз. Отырамыз қайтадан. Так, блоктарды қоямыз. Осы видеоны көріп отқан родной досым боласың ба кім? Қазақ бауырым. О, менің арнама тіркеліп, лайк басып, осы видеоға лайк басып, мені бір қуантып қойып тұр. 20 подқа жеткізіп подписчикке. Өтініш. Көп күтемін. Сіздерден подписчик күтемін. Ал, үйімді сала берейік. Қазір 1, 2, 3. Опа, міне. Мен бағана 1, 2, 3 дедім, сиқыр болып кетті. Десең, мен видеоны ұстап қойып, салып алдым, әйтпесе видео ұзақ болып кетеді. Выживание келесі бөлімде бір шахтовать етемін ау деймін. Шахтаға түсіп, алмас тауып дегендей. Иә. Так. Опа, ана не жатыр? Білмеймін, ой, порт па, білмеймін. Порт деп мың тупой. Маған айтпақшы, мыналарды ағаш қылу керек. Ай, бар ғой менде ағаш. Ана жақта үйде ағаш болу керек. Опа. Так, үйде ағаш. Мына жаққа қалмас үшін мына жаққа қойып тастайын, достар. Видео ұнап жатса, лайк, ұнамаса, дизлайк. Достар, айтпақшы, кім анасы сұлу, анасын жақсы көреді, лайк басайық, достар. Иә, иә. Кімнің анасы әдемі. Айтпақшы, мен ана жақтан 2 золото тапқам. Бірақ сол кезде видео түсіре алмадым мен. Өйткені мен X рекордерім қуып, видео өшіп кетті. Ай-ай-ай, негодяй. Не істейін деп отыр едім мен? Ступенькалар жасаймыз, ступенькалар. Ойбай, мынадан көп кетеді ғой. Жасай берейікші. Мынаны да ағашқа алып аламыз. Амал жоқ. Ақ пышақты алып алған ба? Бір шерсть. О! Маған керек болар. Үйімнің бір жанын бастайықшы. Жанын дегенде былайша. Мыналар жағы үйімнің үстін жасаймыз. Шифр. Шифр ма? Шифр дей ма, не дейді? Так, бұны қазір мен монтаждан пук-пук істеймін да, әйтпесе қазір 5 минут өтіп кетеді. Давайте жалғастырайық. А, жаңбыр жауып кетті, мен үйімді бітіре алмадым ғой. Сосын менде алты ақ штук қалды мындай. Ол жақта өмір сүреміз. Ай, ана жақта төсегім кеткен мына, иә. Ана жаққа да жаңбыр келіп жатыр. А, все, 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 все. Жүгіріп бара аламын ана жаққа. Өлсем өлемін ғой. Нем бар еді? Үй істейміз да, ісімізді жауып тастаймыз. Ал, достар, таңертең сол кезде жалғастырармын. Ам, ням, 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 ням. Ам, о, тойдым. Айтпақшы, ә, жаңбыр жауып отыр. Достар, енді таң ату керек. О, ат, а, бірақ жаңбыр жауып отыр. Таң атты, бірақ жаңбыр жауып отыр. Зомбилар күймейді, десін әлі кешектер. Погонын ауыстырып жіберсекші. Да, ауыстырып жібере салайын. Ауыстыруға болады. Бұл читерство емес. Так, погода, ясно. Ауысты. Ой, наверное. Киіп отыр біреулер. Менде лопата болды. Қазір, достар, қараңыздар. Бір, екі, үш. Міне, достар, пол уже жоқ. Бұның бәрі монтаж. Монтаж какой. Жай видеоны стопқа қоя салдым. Так, полы ағаштан, иә, мен айтпақшы, үйде ағаш болған. Үйде дей береді екен, мына церковь па сондай да. О, қалайсың? Немен торговать етесің? Ха? Ё-моё, кімсің? Церковщик. Бір фигня заттар екен. Кешірім сұрайын. Керек емессің маған. Так, менде міне. Один стак. Не саған? Не? Шығамыз үйден. Церковьте. И... Ой, үйдің үсті бар екен әлі. Опа, опа, опа. Ой. Ой, болмай жатыр, а. О, күшті шығып келе жатыр еді. Болмай қалды. Міне, дұрыс шықпайды десең осы. Ай, ешең, ә, тез жүріп кете береді. Болды, жасаймыз. Қалай, видео ұнап жатыр ма? Ұнаса, лайк. Ұнамаса, білмеймін. Видео ұнап жатса, комментарийға #видео топ дегенді жазыңыздар. 20 подписчик сәл сәл қалды. Екі ақ подписчик. Екі подписчик. Сосын мен не түсіремін? Бұл выживаниядан да басқа нәрсе түсіретін боламын. Мысалы, не түсірейін? Ойын ба, Майнкрафт па? Майнкрафттан қандай? Бірақ Free Fire болмайды маған, достар. Менікі мынау слабый, көтермейді ондайда. 500 бір бәле дейді ғой ондайда. Еще менде төрт ақ штук қалды. Мен қазір ағаш шауып келейін. Сол кезде күшті болады, иә? Кеттік ал. Мінекей, достар, мен ағаш добывать етіп, уже мынандай жасап тастадым, қараңыздар. Бағана видеоны бастайын деп ұмытып кетіппін ғой. Міне, шынымен де ағаш добывать еттім. Еще топорым, екінші топорым ол. Осы сындырып алдым да, 20 тал жасадым, 25 тал ма. Сосын уже үйімді бітірейін деп қалдым. Иә, достар, айтпақшы, мен айтқандай, кімнің анасы әдемі, сол лайк бассын деген болатынмын. Ал кімнің анасы әдемі екен, лайк басыңыздар. Тауып жүр ғой ана жақта. Қақта бірақ. Көрдім. Аяқ сындырып жатырмын. Майнкрафт қатып жатыр. Қатып жатыр. Видео түсіріліп жатыр ма? Түсіріліп жатыр. Достар, менің жасым қаншада, мен қаяқта тұрамын, бірақ қаяқта тұратынын білесіздер. Соның бәрін мен 20 подписчикке жеткен кезде қанша жылғанмын, жасым қаншада, соның бәрін айтатын боламын. Ойбай, мына үйім столын бітіріп алайын, столын. Соны бітірген соң жалғастырамын. Мінекей, достар, мен үйім шатырын бітірдім. Еще блоктарым да бітіп қалды. Үйдің үстілдерін әрең жасадым. Достар, осымен видео аяқтаймын ау деймін. Бүгін онша қызық та болмады. Иә, достар, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Йо, келесі жолы осыны не істейтін боламыз, үйді жалғастыратын боламыз. Ол үшін лайк басып, коммент жазып, арнаға тіркеліп кетіңдер. Ешкімге айтпаңдар негізі, айтыңыздар, достарыңызға айтыңыздар. Мыналарды алып тастайын. Ал, достар, мен осымен видеомды аяқтаймын. Сіздермен болған мен, Промис Про. Қазір, а, все. Сіздермен болған мен, Промис Про. Бүгінгі видеом қызықты болған шығар деп ойлаймын. Ал сіздермен болған мен, Промис Про. Мен кездеспеймін келесі кездескенше сау саламат болып тұрыңыздар.